Assalamu alaikum, ad vatini yalanı, hem de salamatlı forması korsetulu kasmetleri sizden bir saatlerimiz arkalı Dildar Bors programımızdan cüda kuançlımız. Korsetimizden bugünkü sana arkalı insan tayanç bugün sistemasında keserlikler hakkında bakalım olmakla beri hareket edemiz. Korsetimizden bugünkü sana imanı Grand Med Service Klinikası'nın nevropatolog şifakeri Ektursin Murat Ağabey oldu. Assalamu alaikum Murat Ağabey. Aleyküm assalam. Yine Murat Ağa korsetimizde baslar aldığında yeni dersleyip sol tayanç buğun sistemasında keseliklerde buğun künde kaysalarından sizge kubrek nabaslar keli batırdı. Yine tayanç sistemasına yine ol özü atay etpirdi o. Organizmde tayanç sistemasındaki adamda tık kılıp ustap duratın dersedi o. Tık kılıp ustap duruşun olan umurtka bağınası. Ondan кийин аяктагы буунлар, булардын баары со таянч органдарына кетиш. Таянч органдарынын ичинде со асылмый биринчи өшүрөт со умутка кеселдер көп жазат да. Себеби организмде барлык мисалы сырткы таасирди эмесе өзүнүн денесинин оорлугун баарын көтөрүп турган со умутка баганасы. Одан кийин умутка баганасынан кийин буунлар Buğunlar bulanda bu ne dedi o? Orşuk diye başladı. Orşuk, ondan keyin ona dizi. Suyurdu şurasatın keseler az keyin vakti köp tarqalıp atırdı. Şimdi umurtka bağanasını kesek, bizler nevrologiya sağa tarafında köbinesi osteochondroz. Ondan кийин осеохондроздон кийинги анын асқынуу протрузиялар, гризиялар, мисалы таянч органдарынын кеселдиктери болуп саналат. Энди неврология тарабына келсек, биздер көбүнесе сол осеохондроз, сулар менен көбүнесе шугуланабыз да. Рахмат, жообуңуз үчүн. Энди мынки бул таянч буун системасы кеселдиктеринин келип чыгуу себептерин түшүнүп берип өтсөңүз. Енді келіп шығу себептері, енді бұл бір үлкен бұл темада. Енді бірақ таянш системасының келіп шығуын айтатын болсақ, бұл салып сүйектің, семіршектің неден құралған білу керекті. Сол неден құралған білсек, біздерге сол жауап болады. Енді омыртқа бағанасын алатын болсақ, Адамда 32 омыртқа болады. 32 омыртқаның әр екі омыртқаның ортасында өзінің несі болады, шеміршегі болады. Енді медициналық тілде айтқанда ол диски деп айтылады. Онан кейін байламлары болады, связка деп айтылады орысша. Әне сол кеселдіктер сол байламларда екі омыртқаның арасында ұшырасады. Жаңағы айтып отырған Остеохондроз деген кеселді енді халықтың арасында омыртқада дұз жиналыпты деген не бар да пікір бар да енді сәл қателеу ол остеохондроз бұл дұз жиналу емес остеохондроз бұл желіну кесел деп түсіну керек та енді желіну нен кесірінен есабынан келіп шығады енді микроскопиялық тексерулер алып барсақ ямаса биохимиялық тексерулер алып барсақ сүйектің составында 80-90% кальцийден тұрады да сол кальций сүйектің как не қылаймыз мына каркасы да сол каркастың құрамын құрайтын основной дикарына кальцийден тұрады да оны фосфор қатынасады одан кейін Яғни су кальцийдің азаюының есебінен жаңағы айтып өткен кеселдер пайда болады. Енді кальцийдің азаюы не себепті болады деген сұрақ туады да, бір сұрақтан бір сұрақ келіп шыға береді. Кальцийдің күнделікті мысалы азық ауқатлардан кальций барып тұру керек организмге. Адам суткісіне 800 миллиграммнан 1800-2000 миллиграммға дейін кальций алу керек. Сол кальций күнделікті сол нормадан аз болса жаңағы айтып отырған жемірлеу кеселдер пайда болады жаңағы остеохондроз деген спондилоартроз деген кеселдер содан пайда болады енді кальцийді мысалы қабылдағанда кальцийдің өзіне өзі
сүңүү кыйын да. О сүңүү үчүн оган D3, D3 деген язын витамин бар. Сол D3 витамини, D3 витамини кальцийди мындай айтканда ертип жүрүүчү витамин болуп саналат. Сол D3 болмаса сүйөктөргө кальций бармайт. Енді онан кейін және де эндокринологиялық кеселер бар да, мысалы жаңағы қалқансыман бездің ішінде жаңағы йод гормондары болады ғой тегін. Содан тысқары және бір гормон болады да, ол кальций танин деген гормон болады. Сол кальцийді организмге жаңағы сүйектерге тасушы гормон болып саналады. Сол кеселлер болса организмде кальцийдің құндары азаяды. Сүйек кальцийді апаратын кальцитанин. Кальцитанин болмаса кальций кірмейді сүйектерге. Одан кейін фарад гормон деген болады, ол керісінше істейді, сүйектен кальцийді алып отырады. Екеуі баланс болу керек, екі гормон жұмысы. Екеуі баланс болса, онда организмде кальцийдің ұлдары сүйекте де болады, қанда да болады. Енді сол мысалы адамдар айтады ғой, мен грижа болып қалдым дейді, ауыр зат көтергеннен болды дейді. Енді ол грижа деген ауыр зат көтергеннен болмайды. Кейін бұл жаңағы дегенератив кесел, ұнырау кеселінің есебінен сол кальцийдің жаңағы Д3-дің жетіспеушілігінен сол жаңағы семіршектердің әстен-әстен ұнырауынан келіп шығатын кесел. Енді одан тысқары және жаңағы қандай теңдеген нәрсесі бар, олам сол менің метаболизмімен қатынасатын затты олам азық ауқатпен келу керек. Одан кейін жаңағы коллаген талшықтары деп айтылады, олар организмде белгіленген мұқтарда болу керек. Себебі болмаса да семіршектердің эластикалық жаңағы қасиеті бұзылады да, солардың бәрі сол егер организмде болса, біздердің жаңағы жемірлік кеселдерінен не дейді аулақ боламыз да. Рахмет сұрағыңыз үшін. Мінекей жоғарыда бұл таянш буын системасы кеселдерін бірнеше түрлерін санап өттіңіз. Бұлардан тысқарда және қандай түрлері бар бүгінгі күнде біз республикамыз аймағында? Енді таянш кеселдер деген енді ол енді таянш болғаннан кейін ол жаңағыдай дегенератив кеселдер деп бөлінеді. Одан кейін мына аутоиммун кеселдер бар да, ол енді ол ревматоидқа шоғырланады көбінесе. Артрит дегендер бар, артроз артрит дейді, артроздан кейін артритке өтеді. Енді оларға біздер енді біздің тарауға кірмегеннен кейін біздер онша не қылмаймыз да, бірақ айланып келгенде олар сол таянш кеселдеріне кіреді да. Мысалы ревматоидный артрит деген бар. Олам сол кейінгі уақыттарда сол буындарда деформация алып келеді. Семіршектердің сол жаңағы не дейді воспаление деп айтылады ғой, аяз тебіп шақырылады да ол кесел. Өзінің клеткасы организмде ұзақ дауам еткен кеселден, мысалы тамақ ауырса, тістер шіріп болса, солар айланып келгенде өзі организмді постоянно тітіркендіріп тұрады да, иммун системаны постоянно бір неде актив формада ұстап тұрғаннан кейін оған қарсы антителалар шығады да. Сол антителалар көп мөлшерде шығып кетсе, ол таянш органдарының сол өздеріне қарсы болып қалады да. Соның салдарынан аяқтарда ісіктер пайда болуы мүмкін. Ісіктерден кейін сол жердегі семіршектерде жаралар пайда болады да. Ол енді көзге көрінбейді, ол буынның ішінде болады. Сол жаралар сол айланып келгенде сол семіршектердің ұнырауына алып келеді да. Соның есебінен болатын жаңағы таянш органдарының кеселдіктері болады. Бірақ енді ол адамдарды көбінесе майып қылып тастайды, награн қылып та. Себебі қатып қалады, бейімнен бекіре берсе. Енді кальциймен байланысты кеселдер, жаңағы алдыңғы айтып кеткен кеселдер, Д3 витамині солардың жетіспеушілігінен. Енді қазір
işte 3 vitamini deyip айтып отырсыз ғой енді. Оны сіңіру үшін бірінші өшіріп, бірінші кезекте адамның жеп отырған ауқатындағы кальцийдің мұдарының жеткілікті болуы керек. Одан кейін ішкі кеселдер болмау керек. Мысалы, асқазанның ішектің, одан кейін асқазан асты безі, ома ас сіңіру органдарында да кесел болмау керек. Солар болса, кальцийдің сіңуі де қиындасады. Сол кальцийдің сіңуі қиындаса, жаңағы кеселдер өз-өзінен келіп шыға береді. Неге енді бүгінгі күнде сол кальций жетіспеушілігі себебінен кальцийлы препаратларды қабылдау қойымды. Бұл препараттарды ұзақ мүддет қабылдау инсан организмінде келешекте басқаша кеселдіктерді пайда етуі мүмкін бе? Енді дұрыс берген сұрағыңыз. Кальцийді белгіленген мұдары бар өзінің. Мысалы суткалық дозасы бар. Оның бір уақытта ішетін дозасы бар. Сол дозаларға әмел болу керек та. Мысалы кальцийдің суткалық дозасы бір адам организмінде. Енді ол профилактикалық дозасы бар. Одан кейін терапевтиктік дозасы бар, емдеу дозасы бар. Соның парқы бар. Профилактикалық доза деген бұл сол кеселдің алдын алу үшін да ол. Ол 500 миллиграммнан болады, 500 миллиграмм, 800 миллиграмм атырағында да. Ал енді емдеу болса дозасы, ол 800 миллиграммнан 2000 миллиграммға дейін болу керек. Енді кальцийдің түрлері бар да. Қазір кейінгі уақытта көп кальцийлер шығып кетті. Организмде ең сіңімді, жаңағы организмге сіңімді кальцийлердің біреуі ол ситрат кальцийлері деп айтылады да. Ситрат кальцийлер ол составында лимон кислотасы дейді ғой, лимон қышқылы болған кальцийлер да. Сол кислотасы болса, сол организмге керекті мұдарда сіңеді. Карбонат кальций дегендер бар қазір, олардан көп шығасы бар. Карбонат кальций, ситрат кальцийге қарағанда оның сіңу дәрежесі төмен. Енді кальцийді жаңа сіз айтқандай көп мұдарда ішсе кеселдер бола ма деген, ауа болады. Қай уақытта болады? Егер кальцийдің мұдары белгіленген жаңа айтқан дозалардан көп болса, оның курсы болады. Мысалы, ауырған адам кемінде 3 ай ішу керек. 3 айдан көплеп ішіп жіберсе, болмаса лабораториялық тексерулерден өтпесе, кальцийдің мұдарын әме уақыт ішкеннен кейін оны неғылып тұру керек. Көріп тұру керек те кальцийдің мұдарын. Кальцийдің мұдары қанша, соларды уақытында тексеріп, өзі кальцийдің мұдары 2-де 5 болу керек, 2-ден 2-де 6 болу керек те, миллимоль дейді. Өзінің мұғдары бар, халықаралық өлшемдерде белгіленеді бұл. Сол кальцийдің мұғдары жаңа айтқанда 2-ден басып 2-ден 6-ға дейін болу керек. Енді құры кальциймен шектеліп қалмау керек. Кальцийді сіңіретін бағана айтып кеткен оның жолдасы бар да өзінің. Т3 деген витамин, кальциферол деген зат айналады, екеуі қосылып кальциферолға айланбаса бұл актив формаға өтпейді. Енді Д3-дің мұдары өзінің халықаралық единицалары бар. Мысалы таблеткілерді көрсеңіз, медет көрсеңіз, сыртларына жазып қояды да. 20 мың единица, 10 мың единица деп. Анан сол 10 мың, 20 мың единицадан ішу керек. Олан жаңағы кальцийдің мұдары тексерілгенде болып, олан лабораториялық немен әр уақыт бақылауда болу керек. Кальцийді өзінше іше беруге болмайды. Бірінші жаңағы лабораториялық тексерілуден өтіп, кальцийдің аз ба, көп пе соны біліп алу керек. Содан кейін ішу керек. Сол қағидаларды орындаса адамдарда ауру келіп шықпайды. Енді кальцийдің көп мұдарда қабылдап жіберсе, мысалы ұзақ уақытта оны қабылдаса, кальцинозы деген кесел бар.
Bu kalsiyumuz degen, misalı ışık organlarda buluşup etmelerde kalsiyumun iyonları olmasa molekullar onları yinalıp kalır da. Misal tamırların içinde kalsiyumun bunları koyup bitse o janağı tromba deydi o. Sonra tromboz alıp geliyor mümkün de. Eğer kalsiyumun bunları hadden su koyup bitse o yürektin tiz soğuk kötüğüne alıp geliyor. Yani aritmiyalar alıp geliyor mümkün de, tahikardiyalar alıp geliyor mümkün de. Sebebi kalsiy, özümüz biz, o bir süyüklerimiz kanda da vardı. Kalsiy bilen kanımızda koyuluğuna cevap veredinlerse o süyük bitmiyorsun. Ondan kiyin bu süreklerin hareket kılığı, sozluğuna cevap veredin, element kılışın attı. Sonra haddin sıkı bitti, mesela yürektin canavı bu süretlerinin ucumsunun artığını alıp geletti. Sonuçta tabi canavı kan basımının kötülüğünü alıp geliyor mümkün. Kalsiyum da trombozla uyku arteriyalarında, mesela ayaklı arteriyalarında kullası arteriyalar işlerinden kalsiyum toplantıza tromboz alıp geliyor mümkün. Kan öpüyor olmuyor. Sonuçta onu canavda baklavuz işi olmuyor. Rahmet, hoşçakalın. Neki endi bugünkünde sol köbürek bizge sosyal tarmaklardan sol osteohondroz keselligi hakkında sorular kelip tüsüp atıpdı. Kelim sol osteohondroz keselliginin ulumu keselligi hakkında tüsünüp berildi mesela. Osteohondroz degen özi latin tilinden alınğan osteo degen süyük degen hondro degen semirşik degen de bu. Oz degen sözü sonun kesel jemirlüğü deyip jegenerasiya dep aytılanda. Sonun jemirlüğü. Şimdi jemirlüğü osteohondroz degen omurtka bağanasında bolat da osteohondroz. Bağanağa aytkan 32 omurtka bolsa sonun ortasında 16 dana nesi boladı, diskisi boladı, baylanları boladı, semirciktir durdu. Bu amortizasiya berip turadı da, serpimdik berip. Mesela omurtkalardın arasında İki umutkanın ortasında o amortizasyon funksiyasını atkarıp duruyordu. Hem yine bizlerde ilgende, burulganda, kak, na, ne bulanı o, maşınların nesinde şarabı ödegende. Olam su funksiyon atkarana da bizlerden artka karavumuzda, yancakka karavumuzda hareketlerimizi şekilip koymaydı derse de o. Olmaz adam şekillenir. Yine de osteohondroz bulan gelince bana aitken bana ait bu kalsiyum gitsin, öde tridim gitsin. Suların meğer osteohondroz alıp geliyordu. Osteohondroz dediğimiz omurtkaların arasındaki sol canağı diski diye aitladı, o sonun jelini bu. Şimdi rengenge kompüter tomografiyasına sürgün vakti omurtkaların aralarındaki aralık bulattı. Son aralıktın kalınlığı kişiliğini gösterdi. Bu yüzü normada bu bir işe ilk santtay, bir yarım ilk santtay yoktur bu yüzden. Sonlar birbirini şakırlama görüp. Şakırlatmasa birbirini yukarıda durulan omurtka, aslında omurtkanın maydanı var, yıkılır. Birbirini şakırlası kızı, birbirini yıkılatlar, jelindirir mümkün. Yani sonun hesabından ortada tutan şemirsek gelinse, iki umurtkanın ortasından şulun varladı, kanalda tutan. Son şulundan iki jağından nerv nezleri bulardı. Şunağı, talalar bulardı. Son ayakka bıradı, nege bıradı, belli olsa ayakka bıradı, bu süretlerge bıradı. Son nerv tabırlar kısılardı. Sondan kısılgan kezde ağır paydaydı dedi. Болевой синдром дейді ғой соны. Мысалы аяққа барлығын нервті қысылса, аяқтың әрекеттенуі, сезуі сол бұзылады. Соның есебінен. Міне остеохондроз ол жүйеленіп, өзі жүйеленіп қоймастан басқа нерв кеселлерін келтіріп шығарады да. Сол үшін оны көбінесе невропатологтар шұғылданады остеохондроз. Енді сол омыртқа бағанасында Sorun cellasından ki arka mizansı düzgün su olanı bu. Şimdi yani yemle bunu ilerliyor. Bu
остеохондроз кеселдигинин дастлепки белгилери акында түшүнүп берип өтсөңүз. Көбүнесе дастлепки белгилери мисалы белде болсо, талп аурулар басталады биринчи. Белде азанга вакытлары, турган вакытлары энди бул эгер аяз араласса, жанагы ограничение дейди. Эгер таянч органдарында багана айткан аутоиммун кеселдерде муну мен айтып кетүүбүз керек. Спондил артрит деген кеселден бар да, бул энди аутоиммун кеселдик. Онун биринчи белгиси азанга вакытта турса белди катуу болот да. Бирден туруп кете алмайт адам. Айлануу кыйналады. Бирок кызгандан кийин унутады. Орнуна түшүп кетет да. Энди остеохондрозго келсек, остеохондроз көбүнесе жанагы нервлер кысылгандан кийин радикулярный боль деп айтылат. Радикулярный оору сезеди. Себеби кысылгандан кийин компрессияның эсебинен сол жерде мисалы аякка баратын нервлер кысылса, грижан белгилеринен белги берүү мүмкүн да. Энди остеохондроздон кийинги мисалы остеохондрозду грижанын биринчи стадиясы деп айтат да. Негизи дурус сол сүйүп классификацияланган да. Дорсофатия деп айтылат. Дорсофатия деген таянч органдарынын кесели да бул. Сол остеохондрозда астын жемирлүү басталгандан кийин бул протрузия деген кеселге өтөт. Протрузия деген бул жанагы ортада турган дискинин дүмпейип чыгуу да, бул или жарылган жок да бул. Эгер давам эте берсе, кеселдерин эмленбесе, жана айтып аткан кальцийлерди ичпесе деле бул кийинки неси жанагы кеселдиктин кийинки дөбүрү да бул. Эмнеге өтөт? Грижага өтөт да бул. Бул үчүнчү стадиясы деп айтылат да. Айланып келгенде сол остеохондроздун неси да бул, эмне дейди? Аскынуу да. Остеохондроздун аскынуу сол кийингенде өз грижага алып турат да. Омутканын арасында булардын грижага алып турат. Неврологик кеселдер биринчи болот, бел ауруу болот, энди моюнда болсо, моюнда да остеохондроз болот. Моюнда болсо жаткан убакытта ауырат бул нерсе. Мисалы көшкө коюп, басын коюп жатса, азанга убакыттары моюн ауырышат. Мисалы колдор талуу мүмкүн. Түндө оянуу мүмкүн ал. Бул жерде нерв талдар кысылады. Кысылгандан кийин колдордо белги пайда болот. Каерде жайлашканына байланыштуу да ал келип чыгуу. Моюнда болсо моюн ауырат. Андан кийин биринчи белгилердин неси мына моюнду бурган убакытта ненин аракеттин шектелүү. Эмесе моюн бурган кезде жана шыкырлаган дауыстар эстилет. Бул сол биринчи белгиси остеохондроз. Одан кийин белди болсо да жанагыдай турган убагында бирокулары өзүн денесин көтөрүп алып кете алмай турады. Ал сол биринчи белгилери остеохондроздун да. Анан остеохондроз көбүнесе сол кийинип сол неврологик кеселдерге айланат да. Өзү сүйүктөн басталады, сүйүк кыскандан кийин неврологик кеселдерге өтөт да. Ошон үчүн биринчи кезекте сол остеохондрозду эмдөө керек да. Болмосо анын аскынуу жана нерв кеселдерине алып барат да. Сол основной тихарга белгилер да, неврологик белгилер чыгат. Неврологик белги биринчи очередь оорудан пайда болот. Сөөктөн тартып оорубу, аскына берсе грижага өтсө онда нерв системасынын өзү бөлүнөт. Биринчи сезүүчү нервлер кысылгандан кийин адам ауырып шипакерге кабарлашат. Куда да жүрө берсе убакытта аракет нервлери бар да, двигательный орган бул. Солорун кысылат да талбар. Ол аракеттин шектелүүнө алып келет. Эмне болсо бул парез болот. Жеңил формасы паралич. Уна парезден кийин паралишке өтүп мүмкүн. Адам аракеттен шектелип калат да бул. Эмне неге награмма калып барат да эмне? Остеохондроздун өзү награммага кармайт. Ул биринчи басыламасы да кесел. Анаграмма калып барат, ул жанагы грижа кесели.
Одан кейін остеохондроз емдемей жүре берсе, кальций жетіспей жүре берсе, омыртқа бағанасында патологиялық сынулар пайда болуы мүмкін да. Бірлер аурулар келеді. Компьютер томографиясын көрсетсе, мысалы МРТ-дан өткен кезде анықталады. Бір жаңағыдай бір аз мұндайда бір жарақат алудан, мысалы жығылудан кейін жаңағы сыну нелер ұшырасады да. Енді қатты ауру болуы мүмкін, бір-екі күннен кейін қойып кетуі де мүмкін, не болмаса бір аптадан кейін қойып кетуі мүмкін. Кеселдерін өздері білмейді да. МРТ-да сүріп көрсек, омыртқаңызда сынық бар ғой, сынған ғой десем, мен сайран қалады. Мен қашан жығылды, мен аяқ дейді, мен еш травма алдыңыз ба, жарақат алдыңыз ба десе, мен білмеймін, алмадым дейді. Еркелікте болған шығар деп ойлайды да жас кезінде. Енді жас кезінде емес, жаңағы кальцийдің жетіспегендігінен мысалға сынған да патология пайда болды. Өзінің ауырлығы сындырып қоюы мүмкін да, егер семіз адам болса. Сол жаңағы остеохондроз деген кеселге айналады, ол кальцийдің жетіспеушілігі. Мор топ қалады да, сонан сынады. Сонда сол ауырды ақыбетлерге алып келуі мүмкін да. Одан бір жаңағы кальцийдің жетіспеушілігінен келіп шығатын кеселдердің біреуі остеохондроз. Келін енді бұл кеселдіктің емле ұсылдарына тоқтап өтсек. Енді остеохондроз кеселін емлеу несіне келсек, ол жүдә бір мүшкіл нәрсе да ол. Адамдар айтады, ем алып атырман, алып атырман, бірақ нәтиже жоқтай дейді да. Дұрыс, нәтиже жоқтай болуы мүмкін. Себеп нәтиже болу үшін бағана айтқан себептерді жоқ болуымыз керек, сапластыруымыз керек. Бүткіл организмді емлеуіміз керек. Бірінші жаңағы кальцийлердің сіңу дәрежесін арттыру үшін. Күнделікті тұрмыста нәрсе сол жаңағы енді әркім әр жұмыс істейді ғой, мысалы біреу ауыр жұмыс істейді, біреу отырып істейді дегендей. Біреу ақылы минетпен шұғылданады дұрыс па? Бірақ остеохондроз кеселі сол көбінесе сол қозғалыс системасының сол шекленген адамдарды көп ұшыратады. Мысалы офиста істейтін адамдарда, компьютердің алдында істейтін адамдарда сол остеохондроз көп мыңдарда ұшырасады. Көбінесе да кезекте. Енді ауыр минетпен шұғылданатын адамдарда аз ұшырасады. Себебі қан айналысы күшті болады адамдарда. Себебі қозғалыста болғаннан кейін ол жерде постоянно жаңағы актив болғаннан кейін ол жемірілуі азаяды. Бірақ енді жемірілу сол қозғалыс көп адамды ауыр жұмыспен істеген адамдарда аз болады деген емес. Дұрыс жаңағы айтқан нәрселер кальцийдің мұғдары, дәтрейдің мұғдары, солар көп мұғдарды керек. Енді және айтып кететін нәрсе, бағана ұмытып кетіпсіз оны, қазір кейінгі уақытларда базалар тарапынан және бір витамин ашылды да, К2 деген витамин. Ол кейінгі нелерде, жаңағы зерттеулерден табылған витамин. Витамин К группасы барды, соның К2 деген. Сол К2 деген витамин кальцийді сүйекілерге толық сіңіруге жәрдем береді. Егер кальций препаратларын қабылдайтын болсаңыз, составында К2 витамин болу керек. К2 витамині болмаса, сіздің кальцийіңіз кальциноз алып барғанда, көмірді қабылдасаңыз, сіздердің іш органдарыңызда топланып қалуы мүмкін. Соның алдын алу үшін К2 витамині керек. Кейінгі нелерде әзірге істеп шығарып отырған кальций препаратларының составында әзір көп компаниялар қосып шығарылады. Егер де сол телевизор көріп отырған тамаша көрермен айтатын сол мәселелердің, сіз аптекаға барып кальцийді алатын болсаңыз, бірінші кезекте соның несіндегі аннотация дейді ғой, сіздің қолыңызда кальций дан тысқары, дитриден тысқары К2 де болу керек. Сол не болса, мақсатқа муафық болады да. Бағанағы айтып отырған кеселдіктердің алдын алған боламыз. Жаңағы тромбоз, тығылып қалу деген ғой, қан тамырлардың сығылуы,
su kefirlerinin alınan bulanırlar. K2 vitamin olsa. Rahmet, sağ olun için. Şimdi bu osteochondroz keseliğine şalınbağımız için, yani sol perzentlerinin osteochondroz keseliğine şalınbağı için, yani özspirler bu keselikke şalınbağı için, öz ömrü dağımında ne zıtlarla etibar beru kerek, alın alın maksetinde? Şimdi osteochondroz keseliğine ışırama için, sport benen şuğulanan mağulda, sport benen şuğulanan adamda osteochondroz keseli onunşa ışırasmaydı. Sebebi hareketli vardır onunla, hareket boğan yerde kanayla atam jaksı boladı, hareket boğan yerde zat almazı olam jaksı boladı. Odan keyin na semizlik, osuların osteochondrozun kelişi boğuna bir sebepi. Енді тикарынан сол жаңағы алып отырған жаңа азық ауқаттарымыз сақталды. Бағана айтқандай сол кальцийдің, D3-тің, K2-нің бұлары көп болу керек. Солар болса, остеохондроздың алдын алған боламыз. Рахмет, сұрағыңыз үшін. Мінекей көрсетуіміздің бүгінгі саны үшін өзіңіздің қымбатты уақытыңызды ажыратып келгеніңіз үшін сізге де рахмет айтамын. Һәм де сол бізді тамашалап отырған сол фасментлерімізге өзіңіздің ұсыныстарыңыз болса, мархабат жолдасаңыз болады. Енді айтып отырдым ғой, бағана айтқандай, мысалы біреуден біреуге естіп, анау мынаны ішкен екен, мынаны ішкен екен, мына кальцийді ішкен екен деп, сондай қылып өзінше емленбеу керек та. Birinci, gecikti, şifa geliyor. Kavarlası görüp, bana da kolay şakaylarla tutuyor şimdi. Kurnesi, su kalsiyonun den sıkarı, yani da üç tekenin, su, yani ne dedim, zaharlığının kuvveyi batıptı da, kumularda, zıtırıydı, kavarlar verirse, yani baklavsız, laboratuvarak tekseliyden uyup bir kavarlar verirse, da üçten, yani zaharlığının gram var da, o olan жақсы әсерлер алып келмейді. Сонсын тамаша келгенге айтатыным, бірінші кезекте сол егер де сондай кеселдерді сезген болсаңыз, не болсаңыз, онда шипагерге бірінші кезекте хабарласуыңызды ұсынамын. Невропатологтардан тысқары нелер бар? Жаңа травматолог, ортопедлер, одан кейін егер де аутоиммун кеселдер болса, ревматологтарға хабарласу керек. Невропатологтар соның несіне кіреді, соның шипагерлерінің қатарына. Енді остеохондроз кеселі жаңа айтқандай нерв системасымен байланысы болғасын көбінесе невропатологтар шұғылданады да. Шын айтарым, остеохондроз кеселі пайда болса, сол невропатолог шипагеріне хабарласу керек. Одан кейін невропатолог көріп шығады, жаңағыдай нерв хирург, болмаса травматологқа жіберіледі. Сол үшін өзінше не болмасын да айтатыным, тамаша көргендерге өздерінше өз самолечение дейді ғой, өзін өзі емдеуден аулақ болу керек. Егер де шипагерге көрініп, сол жаңағы керекті нелерді маслағаннан алып жатса, бәрі жақсы болып кетеді. Айтатыным сол, ауырмасын. Тамаша көргендерге айтатыным, ауырма. Ауырсаңыз бізлер бар уақытта сіздердің үйіңізге денсаулық сақшылары таяғымызда біз. Әлбетте бізді сол елімізге қызмет етуде шаршамаң деп қаламыз. Рахмет. Мінекей ұсыным мен көрсетуіміздің бүгінгі саны үшін ажыратылған уақытта ой жұмағына жетіп қалды. Осы қысқа аралық ішінде сізге пайдалы мәслихаттар бере алған болсақ, біз бұдан шүда қуаныштымыз. Баршаңызға да қатысқаныңыз үшін рахмет.